бисмиллях альхамдулиллах уассаляту ассалям әля расулилла ассалаумуғалейкум арахматулла құрметті жақсылар құрметті ағайын асыл дініміз адам баласының рухани тәлім тәрбиесіне өте қатты мән береді яғни адамның кемелденуіне яғни мінез құлқы жүріс тұрысы ішкі әлемі әрдайым көркем әдемі бай болғанын қалайды соның бірі яғни міне адамның бойында табиғатынан бар сипат бұл қызғану әрине ең бірінші орында біздің асыл дініміз бұл қызғануды көре алмаушылықты таршылықты нестейді, істейді яғни құптамайды оны даттайды бірақ асыл дініміз қарап отырсақ қызғану мәселесіне де не істейді шақырады әрине ол қай жағынан ең бірінші қарайтын болсақ баланың өзі не ол қызғанады оның бойында қызғану деген нәрсе бар қарап отырсақ шақалақ сәби бірақ ол өзінің анасын өзінің затын ойыншығын нестейді істейді басқалардан қызғанады және қарап отырсақ пайғамбарымыздың өзі айтқан «Хасада илла дейді, қызғануға болады деп отыр не нәрсеге тек қана екі нәрсеге қызғануға рұқсат дейді яғни оның ең біріншісі ол ілім ә, ә, жолында яғни нақты айтатын болсақ құран кәрімді осы асыл дініміздің шариғатын құран кәрімді егжей тегжей меңгеріп соны өмірінде қолданып соған амал ететкен кісі болса оған қызғануға болады дейді өйткені ол бар құндылықты исламның бар көркем бейнес, бейнесін не істеген өзінің бойына сіңірген соған амал еткен адамға қызғануға қызығуға болады дейді екінші қызығуға қызғануға болатын нәрсе ол яғни қолында мал мүлкі бар қаражаты бар ақшасы болып тұрған адам және де ол сол алла тағала беріп тұрған қаражатты мал мүлікті жақсылыққа жұмсау алла жолында жұмсау адамдарға жәрден беру адамдарға қолұн созу міне осы екінші сипаттағы адамға қызғануға қызуға болады дейді яғни мен де сондай болсам екен ғой мен де сондай боламын деп не істеуге қызғануға болады және де сол сияқты біздің асыл дініміз яғни мына қызғану мәселесінде ер адамды шақырады не нәрсеге ол өзінің ә, адал жарын өзінің анасын өзінің қарындасын қызғану керек яғни әрине ол не істеу керек ортаңғы жолды керек ол фанатты түрде былай айтқан кезде нәрсеге қызғана беру ол да дұрыс емес өзінің адал жарын бөтен ерлерден бөтен көздерден қызғану керек өткені, қызғану ол біріншіден ол иманнан ол намыстан ол тәрбиеден біздің аналарымыз қарындастарымыз асыл жарларымыз ол бәрі біздің намысымыз енді қызғану қай жағынан жаман қай жағынан датталатынына келетін болсақ әрине алла тағала құран кәрімде қызғануды яғни не істеді ерекше ол нәрседен қайтарды яғни тіпті бұл қарам деп айтсақ та артық болмайды өйткені қызғану көре алмаушылық деген сөзді қарайтын болсақ ең бірінші орында ол біреуде бар жақсылықты көре алмау біреудің басын ә, яғни не біреуде болған жақсылықты оның бойынан кетіру ода болмау және де ол менде болсын деген көре алмаушылық қызғануды міне осы нәрсені біз айтады екенбіз мына қарап отырсақ қызғану дегеніміз сонау адам алейхиссалам адам мен хауананың уақытынан содан бері келе жатқан қоғамның бір дерті адамның адамдардың жүрегіндегі бір ауруы деп айтсақ болады өйткені адам алейхиссалам өзінің балаларына абыл мен қабылға не істейді яғни оларға әкелік ә, өсиет жасайды яғни бір бұйрық береді сендер алла разылығы үшін бір жақсылық жасаңдар сауапты амал істеңдер және де садақа беріңдер деп айтады сонда бір баласы қой бағады яғни малмен айналысады екінші баласы егіншілікпен айналысады бір баласы өзінің ең семіз ең жақсы болған малын құрбан шалады екінші баласы не істейді өзінің егістік алқабынан былай айтқан кезде бір құрақ қалған көгеріп кеткен егістікті әкеліп не істейді сол екеуі құрбандыққа сол жерде алла разылығы үшін табыстайды садақа ретінде береді екінші күні қарайтын болса қабылдың яғни не істеген құрбандығы қабыл болған яғни алла разылығы үшін ең жақсы көретін өзінің жанына жақын болған дүниесін алла үшін арнайды екінші ұлы не істейді былай айтқан кезде бір ә, кө, шын көңілден емес шын пейілден емес сол күйіп қалған ә, көгеріп жатқан бір ә, шөптің яғни бидайдың бір ә, бір несін ә, яғни ә, көлемін береді қарап отырсақ бұл жерде бірінші ұлының қау құрбандығы қабыл етілу және екінші құрбанның қабыл етілмеуі мына екінші қабыл деген ұл мына абыл деген яғни ағасының қабылдығы құрбандығы қабыл етілді менікі неге қабыл етілмеді деп не істейді оны қызғанады оны яғни не істейді көре алмайды міне осы жерде осы туған бауыр еті екі бауырдың бір анадан туған екі перзенттің арасында не істейді көре алмаушылық өшпенділік пайда болады кейін бауыры өзінің ағасын нестейді, пен, мен, не істейді осы көре алмаушылықпен ішінің тарлығымен яғни не хасадпен не істейді өзінің туған бауырын не істейді сол жерде мерт қылып сол жерде оны өлтіреді қарап отырсақ жер бетіндегі ең алғашқы өлім ең алғашқы қан төгілу міне осы көре алмаушылықтан болған екен қараңыз көре алмаушылық бұл сонау адам жаратылғаннан бері адамдардың яғни қоғамның адамның бойындағы емделуге керек болған ең қауіпті жаман дерттердің бірі екен өкінішке орай бүгінгі күнде де бізде біз ол адамдардың арасында қоғамда не істейміз бұндай адамдардың жүрегінің ауруын жүректің дертін біз көреміз әрине ол кардиологиялық ә, бір сырқат емес дәрі емдей салатын ол адам не істеу керек рухани оны барынша емдеуге тырысу керек мына қарап отырсақ құран кәрімде өте көптеген ә, яғни қиссалар оқиғалар келтіреді сол жерде мына юсуф алейхиссалям деген пайғамбар болған сол юсуф алейхиссаламның не істейді ағасы болады юсуф алейхисалам әкесіне өте жақын болады әкесін өте жақсы көреді әкесі де юсуфты қатты жақсы көреді бауырлары яғни ағалары сол юсуфтың әкесінің арасындағы болған махаббатты қызғанып көре алмай не істейді құран кәрімде баяндағандай сол бауырын ә, ауылдың сыртына алып барып ойнаймыз деп әкесінен сұрап алып сол жерде яғни оны ұрып мазақ қылып сол көре алмаушылықтан не істейді құдыққа лақтырып жібереді сол Юсуфтың киімін алып яғни қанға тамызып әкесіне барып не істейді өтірік айтады қарап отырсақ мына қызғанудың өзі өтірікке апарады адамды яғни иә әкетай юсуф алейхисаламды қасқыр жеп кетті біз одан айырылдық деп не істейді сол көре алмаушылықтан не істейді өзінің туған бауырын ә, қарап отырсақ сол ә, жапада, жапан далаға лақтырып кетеді екен бұл қызғанудан әрине адам баласы қалай құтылады барынша сол ә, өзіңізден ауқатты мансапты немесе күшті адамға жалпы қандай адам болсын Ә, кез келген араласатын көретін адамдарға біз не істеу керекпіз дұға жасау керекпіз ие алла тағала оған жақсылық бер оның жасап жатқан ә, ісіне береке бер ә, тырысып жатқан әрекетіне иә алла өзің күш қуат бер деп біз ол адамдарға дұға жасайтын болсақ пайғамбарымыз айтады мұсылманның мұсылманға жасаған дұғасы қабыл дейді және де ол біреуге дұға жасайтын болса оның қасына періштелер келіп не илайка илайка дейді яғни саған да саған да сен оған не тілеп жатсың саған да сол болсын сен оған байлық тіледің ба саған да байлық болсын сен оған жақсылық тіледің ба саған да жақсылық болсын сен оған яғни берекені ынтымақты тіледің ба саған да сол жақсылық болсын деп періштелер не істейді әрбір адамның қасында дұға жасап тұрады екен міне қазақ айтпақшы кең болсаң кем болмайсың дейді сол үшін бұл бүгінгі күнді осы індеттен яғни мына рухани індеттен адам барашы, баласы барынша күресуге тырысу керек соңында айтарымыз мына құран кәрімдегі ә, фәлақ сүресіндегі хаса яғни не ә, қызғанушының көре алмаушылығынан кесірінен я ә, алла мені сақта деп адам баласы барынша айтып жүруге тұрысу керек өйткені біздің артымызда сыртымызда көре алмайтындар қандай да бір бізге зиян бермесін жамандық бермесін деп аллаға сыйынып алладан жақсылық тілеу керекпіз алла баршамызды көре алмаушылықтан ә, таршылықтан яғни тас жүрек қуыс кеуде болудан алла баршамызды сақтасын ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух